Бала қараушылар, бүгін біз Конхалық ауылының орта мектебінде қонақта. Бұл бізім өкмет башысы Владимир Владимирович Путин оқытушы, насихатшы елі деп атаған, тоқта салған. Бүгін біз әлемет оқытушылар әйелі ақында хабарлағымыз келеді. Сосы әйелді үш қыз оқытушылар. Әйелдің иконғызы Эмма Ережеповна Баисова, ортаншысы Зарема Ережеповна Баракаева, ем кішкейлері Рима Ережеповна Алакаева. О, бүгін арамызда йоқ, ама оның ақында да айтақ болармыз. Эмма Ережеповна, ең бастап, сен ясекон, сенің баслаймыз. Қайтып болды сізің яшауыңызда әйелді үш қыз оқытушы болғаны? Қайтып сондай кеспіді сайладыңыз? Кім сізге яшауда бірке өздеріңіздің оқытушыларыңыздың ішінен үлгі болған болар? Оқытушының кеспесін мен кішкей балалай бек сүйетәнім. Біз мына Тоқтамыс ауылында туғанбыз, өскенбіз. Біздің орамызда көп қыздар бар еді. Сол қыздарды саулайында жиып, төңірек столға отыртып, есімде қалған. Мен кішкейе мен төшкөлге яңғыр басланым, өзіме тоқып басылайым, сол балаларды оқытпа бек сүйетәнім. Мына сіңлілерімді отыртып, и қоңғызлар қыздар, үш қыздар бар еді, Ілиясовалар, сол орта отыртып, оқытушы болып тұрғанмын. И оқытушының кеспесін сайлар үшін біздің мамамызда бек көп мұрат ететін еді. О, бек сүйетін еді оқытушыларды. И соның мұратына етейік деп, өзі де бізді сол оқытушы кеспесін алмаға деп, Черкесск педучилищесіне түсірді. Мен құтылдым, мен бастап, мен құтылғаннан Зарема түсті, Зарема құтылды, Заремадан соң Рима түсті. В общем, 12 жыл мама бізді каждыйымызда оқытқан. Кеспеді сайлар үшін маған тағы да бек көп қайтып айтайым, себеп еткен мен бірінші оқытушым, о, Фатима Адемиевна. Көтір бек сүйетәні мен о учителімді, көтір урока кесемде соны тыңлап, соны айтқан еткім келіп, соны қасына барып, соны қолын сыйпап тұрғым келетәні еді. Сонда кішкелей сайлағаман и өкінмеймен, бек сүйемен өзімдің кеспемді сайлағаным оқытушы. Мен міне құлығы тетаным 40, бұйыл 40 ел болады. 79-шы елда мен педучилище түстім. 1983-шы елда міне туған, оқыған өзім школымға келдім. И соңнан берді, бір ақада келтпегені мен ашқолда құлығы тетамен. Етеме міне бұйыл уже 9-шы выпускты мен шығарақпан. 9-шы выпускның ішінде міне біргіде де 200 бала оқытқаман. Со оқытқан балаларым ішінде бар бегәлемет әру балалар да бар. Көтересінде сүймін, көтересті әру. Орын арасында врачылар бар, міне Санкт-Петербургтағы логотет бір оқытушы бар. Кеспе, міне учительдің кеспесін сайлағандар бар. Бар көп предпринимательдер бар. Бар просто міне әдемлер, әдемлігі болған, өзінің яшауын түзген әйелі балаларды өстіретін сондай көп оқытушыларым да бар. Әмәріп жеттіңдер, міне бастаныш класларда оқытпа бек қиын. Не десе бала келеді, бір жатта білмей, сенің оқып та, санап та, язып та үйретпей керексің. Міне оқытушыға, бастаныш класының оқытушысына қайдай сондай табиет керек, қайдай әдемшілік керек сол балаларды бірінші адымларын етпей ярдам ету үшін. Көп әдемілер санайдылар, что басланған класстың оқытушыларына ең еңіл құлық өтпей деп. Мен ойланаман, олар көтірі өтірі ойлана деп. Ең қиыны ол басланғыш класта оқытушы болмаға. Неге десең, олар келеділер, бірінші абытларын етелер школға. Олар біреуді танымайдылар, олар отырып та білмейділер, олар ручкада ұстап білмейділер, олар тура сөзді айтып білмейділер. Сол затларға саулай көтірі затқа да, мен ойланаман, что көтірі затқа да сол бірінші оқытушысы үйретеді. Вот бірінші оқытушысы қайты үйретеді, қайды назам береді, қайды оқуға ұмтылыс береді. Сол көтірі затта ойланаман, соларға береді бірінші оқытушысы. Зарема Режеповна, мені әптен айтқан сөздеріні өз яғынан несіт қоспаға болақсың. Қайдай көңілмен, қайдай мені ұмтылыспан, сен сосы яшау елына келдің. Мен кеспімді сайлар қысын көп ойланған жоқпан. Күтіресіне де енават мені әптен. Неге десең, ол
онын урокка әзірленгені мен менен тесо көзім алдына келеді. Қайды жатылар еткенлер олар үзлерін қолынман. Қайтып әзірленгенер урокка. Ар бір балаға, ар бір сіляқ қолына шотный материал. Вот соны әзірлегенде біз көп сіңілім мен соға көп ярдам еткеміз. Соға қайтып бір ұмтылғамын, со қайтып яраған. И мен созаматында айттым, боляқпын, оқытушы Эмадай олып деп. И сөйлеуші есімде Эмадың тұру-тұрып берген. Ол заматында ана ол матюрушка вырезат етеді әніксі. Со әнті есімде. Матюрушка құршақ. Құршақ әші соны вырезат етеді әнік. Еткемі соны Эма ұрып берген сонымын. Затай тайм, соңында Ема өзі әкетіп мені училище қағытларыпты берді, бірге әкетті, таныстырды. Көп учителлер Эмады бөксеге танеданда да, соныма все время меня сравнивали с ней. Вот твоя сестра такая была, сен ана дейсің, я стремилась быть лучше, чем она. Ашы соныма құтылдым. Кегенде тек мына школға келмедім, мен басқа школға, Адельхатқа бардым. Ну, тез арадан мында келдім. Классым болды, балаларды бек сүйемен, балаларды оқытпа бек сүйемен. Әрбір балаға янымды беремен. Күтіре зат білемен, соны үйреткім келеді. Көп сақлама керек. Бір күнің ішінде күтіре затты етіп білмей. Дөрт елдің ішінде көп затқа үйретеміз. Ағамын оқытушы даянышылы болмай керек. Оқытушы даянышылы болмай керек. Бізім құлығымыздың ең соңғысы көрінеді, бала қолына диплом алып, яшау жолына бірінші адымды етсең, менім сол балада күшім бар екен деп созаматында соларға қарап сүйінеміз. Менде бір 5-6 выпуск еткемен, әші арасында көп әру адамдар бар, көтерісті әру, саулайды әру, көрселер көтерісті салам берілер, сау бол айтадылар. Бірінші еларда оқытқан балаларыңмен бүгінгі балаларды теңдестіріп қарасаң, бүгінгі балалар қайдай, олармен қолығытпе еңіл ме, қиын ма? Бірінші выпускымды алған заматында, выпускымды первый год работы, когда я начала работать, мен көтіріп қорқайыппын. Мен білемен оқығаман, салай затты да берікпен деп, кейемен бал школға. Сөйлі, мені сөйлі алғамы бірінші класта, мені қайтып айтайым, мені баряқ етік құлығыма біраз нетіп қараймын. Не десең, сөйлеуі балалар бек басқа ана балалардан есе. Мына сөйлеуілер бек көп біледілер. Көп телефонды қолғаналар. Біз тек аран үйренетіріміз телефонды, компьютерді. Ауылар ұжы оны біледілер. Соныман бірге бізде бірге бармаға керек біз. Аше, затайтайым, балалар бек ару оршы сөйлейділер. Наоборот, сөйлі біз ноғайша үйретік боламыз оларды. Әші, тілері біраз ару орша. А ноғайша біраз әші, үйретіміз әші, қолымыздан кейінші сөйлейділер көбісі. Бір ару сөйлейтін балалар да бар. Әйелерінде ноғайша сөйлеңізді қыстайтанлар да бар. Зареманның айтқанына қосқым келеді. Алдыңғы первый выпускларымыз, балаларымыз орша сөйлеп бек қилана танылдыр сөйлеме. Ноғайша бек біле танылдыр. Соншының бастап ноғайша айта танек, он соң орша айта танек. А сөйлеуі балалар ноғайшады айтпа олақ біз білмейді деп айтпа олақ біз. Ең біз оларға қиланамыз мына ноғайша урокларын бермеге. Ноғайша сөздерді көтіріп білмейділер. Ол бірінші. И міне биыл тағы да планды бергендер бізге. Сонда ноғайша құры 0,5. Міне 4 класта 0,5 родного, 0,5 туған тіл. Ол қайтып ойлан білмеймін. Екі имада. Бір имасында ноғай тіл береміз, ана имасында туған тіл береміз. Білмейміз балалардың ноғайша қайтып үйретуімізді білмейміз. Ноғай тілін көтеріп мәтіқтіп бек ойланамыз. Сонда икон ойға түскеміз. Но білмейміз зат болғанын ашы. А так сөйлеуі балалар, бек ақылы балалар, бек қайтып айтайым. Көп зат біледілер. Сөйлеуі балалар ман құлығы өтпе бек интересны әрі.
Куп-куп, вот бұл сөйлеу заманда урок бері үшін, біз көп әзірленмей керекпіз. Балаларға алдыңындай, алдың күтірізатта оғырға интересіна ола таңеді. А сөйлеу, оларға, олар күтірізатты да көрелер, білелер, күтірізатты да білелер. Но біз сол күтірізат білген арасынан тағы да бек оларға бек интересіне болған материалды тауып, солман балаларды заинтересоват етпей керекпіз деп білемен. Эмма, Зарема, сізің әлді... Үшінші сіңліңіз бар, Рима Ережеповна, ода Ернұр Балабауында тәрбиелеуші болып құлық етеді. Ама бүгін ол ек құлықларыман, оның ақында да мені сізің ұзыңызды алып келген әдем, оның ақында не зат айтпа боласыз? Ашы бізді үшіншімізде бар, Рима о бір құлықларыман кеткен бек нетті келейім, өспет етейім деп келе алмады ашы. Әші біз үшеуіміз, көтіре бізді көрсөйлер, қарлаш, қауым, қайдан білейім танысларымыз, біреуіміздің атын айтпайды, Эмма, Зарема, Рима деп. Сондай үшеуімізді сондай таттымыз, бір-біріміз, бірақ ада бармаймыз, бір-біріміздің айтқанымызды етіп, сонтып таттым болып яшаймыз. Бізім Рима да әші сондай олда не воспитателі болды. Ол бек, сол кеспеді бек сүйді, батамшыда ол кішкейлей балаларды бек сүйеді анеді. Міне бізім әйелімізде де, ол ең кішкейімізде де, мен үйленген заматында, менің балаларымды бізді үйді қалдырмай, көтірі өзімен бірге алып қашып, үйді өзі қарап тұрады анеді. Сол вот, кішкейлей бала сүйгені өзін кеспе сайламада ярдам еткен деп ойланамын Риманы. Кішкей әрбір әйелде де біраз басқа болады. Римамыз біздің бек ярқылдақ, бек сөзгөз шебер, бек таң, бек бала сүйетін әдем. Сатай тайым әше. Өзінде өзінің үш баласы бар. Әше үшеуінде бек сүйіп өстірді. Құлығына да бек сүйіп барады. Эмма Режеповна, Зарема Режеповна, бек разымын сізге. Бүгін сосы біздің кішкей жолымызға келгеніңізге. Ем сосы басланай атырған оқу елді сізге бек көп етімізділер сағынамын. Әрі балалар келсінер қолыңызға. Сол балаларың да елі ашық болсын, сіздің де еліңіз ашық болсын. Ем сосы оқытушы насихатшының елі сағыда тағыда сізге бек икон етімізділер, үстінліклер, еғар белгілер әкелсін.